достар саламатсыздар біліп жүреінге жазыламыз лайк басамыз көктөбеге қалай барады деген сұрақ туындаса так ол не республика сарайының және қазақстан деген отель бар ғой сол жақта соның қасында яғни канаткамен баруға болады міне осымен бағасы 2021 жылы жыл бойынша мың жарымнан екі мың жарымға дейін ә, мүгедек соғыс ардагері балалы ана тегін көп балал аналарға елу процент ал мүгедек және ұлы отан соғыс ардагерлеріне тегін иә yeah. және мүгедек асырап отырғандарға елу пайыз скидка так иә yeah. бұл иә yeah, достық центральныйдан барасыздар так екі маршрут жүреді иә yeah. конечныйдан түсіп қаласыздар конечныйдан түскеннен кейін өзіңіз автобуспен баруға болады автобустың бағасы 300-ден 1000 теңгеге дейін соны айта кетейін яғни өте қымбат емес автобус бірақ жаяу барған өте жақсы бір жаңан спорт кәдімгі таудың жоғарымен барасы көп жүрмейсіздер ондай бірақ жоғары көтерілген байқалады шаршайсыздар кәдімгі жүрегің слабый болса желательно автобуспен барыңыз себебі кәдімгі қиын шынында түскенде күшті бірақ көтерілген өте қиын өзім шаршап қалдым футболмен айналыссам да кәдімгі бұл жерге жазда барған күшті мен бірақ күн салқында бардым не бар көктөбеде көктөбе дейтін тердің отаны десем болады тир ататын көп кәдімгі бағанағы автобуспен бару ол тегін кәдімгі тек қана автобусқа ә, проездге сексен теңге құртасыз болды ары қарай жая көтерлуге болады яғни тегін ал бұл дегеніміз иә кішкене ақша тек қана туда болады немесе түсуге болады так не бар көктөбеде көп, көп көктөбеде иә міне ресми тіпті бұл ресми несі екен міне ресми инстаграмда скидкалар болып тұрады мен қазір біліп отырмын бұл жерде скидкалар болатын дүйсенбі отыз пайыз дейді яғни оннан он екі елу тоғызға дейін иә так адрес міне негізі достық деген болу керек қой так телефон звондауға болады панорама дейді в общем тамақ ішетін жерлер бар қымбат бірақ тәтті деп көптеген атақты адамдар келді обязательно тек неде болыңыздар тик ток дейін деп көктөбеде бірақ маған ұнамағаны көктөбе администратор қараса мынаны тегін қылдыру керексіздер болмайды бұл 500 жүз теңге деген не екі минут қарау деген мынау дейтін кәдімгі ақша осы құрсын ол дейтін мынау дейтін тегін болу керек деп ойлаймын ешкім очертпен очередьпен баяғыда тегін болған сияқты бұл болды мен сіздерге айттым маршрутпен баратын конечный түсесіздер ары қарай бір ақ жол ол шатасу нереально автобуспен барасыздар болды а жаяу көтерілесіздер болды бірақ жүрегің слабый болды не жаяу көтеріп керек емес автобусқа отырған жақсы көп не тир бар ататын ойындардың бәрі бар бұл жерде жануарлар бар зоопарк бар менмына жануар бүгін салқын болды мен бұларды вообще көрген жоқпын індерінен шықпаған ғой мә евлеева келіпті ғой бізге болды достар артық нетіп кеттім рахмет сіздерге жазылып қойыңыздар